ұйықтамағансың ба? Көзің ақ, бір күн соқыр боласың. Әкең екеуің әбден шаршаттыңдар мені. Ауым, тағы ашып алдым ба? Бірақ осы мәселе таң қалдыра шығар. Неге адамдарға әке таңдау мүмкіндігі берілмейді екен? Әке болып не істеп тұр маған? Ей, не оттап тұрсың сен, а? Не естіп тұрсың, соны оттап тұр. Жас кезінде мынандай болғам, ешкім болмаған ол. Басың істей ме адам деген осылай жолға жүгіріп шыға ма? Не болып кетті өзі? Тәуелсіздікке үш жыл? Мә, братан, өтініш жібере салыңызшы енді. Болмаса мен де встречный заявление жазамын. Қойсайшы, брат. Пап. Папа дейді. Ол қаладағы ең авторитетті жігіттердің бірі. Романтик. Шоқанда қарапайым. Есенбаев, жақсылық, 1994 жыл. Маматайым ау, соңындай сұлу болған екенсің ғой. Аузыңнан түсіп қалған екен ғой. Ей, ей! Абьюзер. Қазір айдасып кетші номер. Мама! Мама? Е? Кім главный? Хотя бы бүгін ішетін шығарсың. Е, жо, брат, че білесің ғой мен ішпейтінімді? Жаман нәрсе ғой мынау. Ей, біреу арақ жаман деді ма? Е, мен. Сіз деп ойсаңызшы. Маған әкем айтпаған ішпе деп. Дұрыс па, папа? Сен мен танымай бұл қалада қалай ауа жұтып жүрсің? Ренжімеші, братан. Мен сені пышақтап-пышақтап шыққандарын ақтарып, миыңды ағызып, сол миыңды нанға жағып, мипалау қып беремін саған, түсіндің ба?